Елордада халықаралық қазавта жол көрмесі ашылды. Шарабил 10-ші мәрте ұйымдастырылғанын айтқан жөн. Бұл жолы көрме жұмысына 84 өндіруші кәсіпорын қатысуда. Олар Ресей, Украина, Белоруссия, Польша мен Түркия елдерінің ғылыми зерттеу институттары және жол құрылысы мен автомобиль жолдарын пайдалану саласына жұмылған кәсіпорындар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дәстүрлі шара шеңберінде өндірушілер арасында әріптестік орнату көзделеді. Себебі көрмеде сан алуан тауар ұсынылған. Соның бірі ыстық асфальтты төсеуге мүмкіндік беретін құрылған. Көлік және коммуникация министрі мұндай технологияның тиімділігіне ерекше тоқталды. Жылы асфальт бетонды пайдалану өте тиімді. Оны жол құрылысында қолдансақ, 5%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Электр энергиясы да 25%-ға үнемделеді. Көрмеде ұсынылған басқа да технологияларды біз сапаны арттыру мен құрылысты арзандату үшін қолданамыз.